Солтүстік Қазақстан облысы Мамлют қаласының тұрғындары Петропавлға қатынайтын автобустың жұмысын тоқтатқанына наразы. Бүгін 20-ға жуық тұрғын аудандық әкімдік алдына жиналып шағымын айтты. Күн сайын такси жалдау қалтаны қағат деген көпшілік мәселенің шешілуін сұрайды. Бұқара базынасын өңірдегі тілші тарқатады. Мамлют қаласының тұрғыны Кристина Полякова екі баланың анасы. Оның 5 жасар ұлы аутизммен ауырады. Баласын Петропавл қаласындағы ауруханаға апарып тексертіп тұратынын айтады. Енді оны күнделікті облыс орталығына жету мәселесі мазалайды. Себебі қоғамдық көлік жоқ дейді. Выходит 540 тенге. Автобусқа бар жоғы 540 тенге төлейтінмін. Балам үшін де солай жұмсайтынмын. Ал таксимен бару үшін 1,5 мың, тіпті 2 мың тенгеге кетеді. Мен енді не істейтінімді білмеймін. Бір апта ішінде тек жолға 12 мың шығады екен. Бұл маған кәдімгідей салмақ түсірейін деп тұр. У нас проблема с автобусом. Мәселе бар. Студенттер оқуға барайын десе, автобус жүрмейді. Қызым қоңырау шалып, мама, үйге қалай келемін деп сұрайды менен. Ал кәмелетке толмаған баланы индрайверге қалай отырғызып жібересің. Қауіпсіздік жағын ойлайсын. Бізге автобус керек. Олаздай тұрғындар Мамлют қаласының ішінде қатынайтын автобустың жоғын айтады. Жүріп тұрған жалғыз қоғамдық көліктің тоқтағанына 3 жыл болыпты. Қарапайым халық діттеген жеріне қалай жетерін білмейді ал. Қазымна қалаң ішінде автобус жүрмегеннен кейін біз жұмыс кентінен орталыққа дейін 800 мың теңгеге келеміз. Ал енді кегезде кезекші боламыз, жұмыстан жай қайтқан кезде 1,5 мың теңге алады. Сол жағы бізге қинап тұр енді. Ал тұрғындарға қызмет көрсететін жеке кәсіпкер автобустың жиі бұзылатынын және субсидия жоқ екенін айтады. Бұл мәселені қала әкімі де растап отыр. Ол жақын арада шаруа шешілет деп сендірді. Ол мәселе бойынша біз қала әкіміне, Петропавл қаласы әкіміне хат жаздық. Бүгінгі таңда ол мәселе қарастырылуда. Зейнеткерлерге шында да бұл мәселе қиындау. Таксимен жүру, таксидің өзі 800 теңгеден 600-800, кейбір кезде 1 000 теңгеден алады. Сондықтан бұл мәселені тезірек шешу бойынша барлық шараларды қолданып отырмыз. Бүгінде Мамлют қаласында 6 000 адам тұрады. Ол облыс орталығы Петропавл қаласынан 42 шақырым жерде орналасқан. Нұргүл Алина, Жұлдызбек Ермұқанов, Алматы телеарнасы, солтүстік Қазақстан облысынан.